Өзгеде ақпараттар. Ауғанстаннан айырылдық. Енді Қазақстанда астық экспорттайтын негізгі нарық қалмады. Бұған дейін үкімет 6 миллион тонна өнімді сыртқа тасымалдаймыз деп есеп берген. Айтқанымен мәселе белгі аралық деңгейде шешілген емес. Елдегі әр шаруа өздігінен қам қарекет жасауда. Бірақ оларға бизнес серіктестерімен келісім жасасуда оңайға соқпай тұр. Мәселенің мән-жайын әріптесім Арай Сүгірбай айтуға әзір. Ол дәл қазір бізбен мінекей байланыста. Арай, жеке шаруалар нақты қандай проблемаға тап болды? Қайырбек, көктен басталып, жаз шығып күз түскенге дейін шаруалар бейнет көріп келеді. Құрғақшылықтың салдарынан астықтың сапасы төмендеп, мөлшері азайды. Енді экспорт жағы қиындық туғызып тұр. Мынау Ауғанстанда болған политический изменениялар болып жатыр ғой. Соған байланысты қазір мынау банктар жұмыс істемейді деп сондай бір болып жатыр, сондай жағдайлар. Соған байланысты біздің мынау Ауғанстандағы клиенттеріміз, яғни тауар қабылдаушыларымыз офистарын басқа компания, басқа мемлекеттерден ашып жатыр, яғни Турция сияқты басқа мемлекеттерден. Бізде қазір тек қана Орта Азия мен Ауғанстан, Өзбекстан, Ауғанстан мемлекеттері ғой. Соған қазір баж салығын қойып, сосын біз мына нарығымызды жоғалтпауымыз керек деп есептеймін. Наоборот, үкімет керісінше, үкімет бізге қолдау көрсетіп, мына жаңағы нарықтарды жоғалтпауымыз керек, басқа мемлекеттерге беріп қоймауымыз керек деп ойлаймын. Өткен жылы Ауғанстанға ұн мен медайды қосқанда 3 миллион тоннадан астам өнім жөнелтілген. Бұл экспорт көлемінің 45%. Ал биыл мардымсыз. Біздің үкімет болса 6,5 миллион тонна өнім сыртқа шығарамыз деп есеп бергенімен мемлекетаралық деңгейде ешқандай келісім жасаспады. Не өтірік неге айтады енді? Өтірік айтпаңдар. Өзіміздің халыққа 6 миллион қалай шығарады? Жылдың жақсы кездерінде 2-2,5 миллион шығаратын ал соңғы кездерде. Сондықтан ондай өтірікті қою керек. Жыл сайын жаңағы сатып алушыларымыз ұзақ мерзімді келісім шартқа отырмайды. Өйткені себебі неде? Өйткені біздің мемлекетіміздің саясаты сондай. Құбылып тұрады да. Бір ай былай, екінші ай басқалай. Логистикасын жақсарту керек. Жыл сайын соны айтып келе жатырмыз. Бірақ енді неге екен білмейміз. Енді жауапты министрліктер енді жұмыстары кішкене мардымсыз болып тұр да. Орақтан түсетін олжаны экспорттау үшін үкімет алдымен талап тілегімізді тыңдаса игі дейді тасымалдаушылар. Қайырбек, менің бар айтпағым осы болды. Арай, тасымалдаушылардың арыз тілектерін, өтініштерін біз сәлден соң спикермен бірге талқылайтын боламыз. Ал бұл уақытта Қостанайдың ұн өндірушілері бидай экспортына баж салығын енгізуді сұрайды. Биыл қуаңшылыққа байланысты астық шығымы төмен. Кей аудандарда гектарына 3-4 центнерден ғана. Жылда шығымдылығы орташа есеппен 8-12 центнерден болатын. Ұн өндірушілердің ойынша биыл астықты оңды солды шашатын жыл емес. Әсіресе шетелге тонналап артқан сайын ішкі нарықта бағасы шарықтап қарапайым халықтың қалтасын қағуда. Нан мен ұн өнімдері 10-15%-ке өсті. Бидайдың былтыр бір тоннасы 80 мың теңге болса, биыл трейдерлер 120 мың теңгеден сатып алуда. Бағасы қымбаттағалы бері диірмендердің өнім өндіру қуаттылығы 50%-ға кеміген. Мысалы, былтыр айына 10 мың тонна шикізат өндірсе, биыл 5 мың тоннаға қысқарыпты. Мукамолов Михатим. Біз ұн өндірушілер тығырықтан шығу үшін шұғыл түрде бидайға баж салығын енгізуді сұраймыз. Ал ұн экспортына қайта ешқандай кедергі болмауы тиіс. Бидай өңделгенде 75% ұнға айналса, қалғаны мал мен құсқа азық болады. Елімізде ұн өндірісі азайған сайын мал азығы да кемейді. Айналып келгенде ет, сүт, құс өнімдері мен жұмыртқа бағасына кері әсерін тигізеді. Ал көрші Ресейде жағдай тұрақты, себебі теріскейдегі билік өзгермелі баждың ұзақ мерзімді бағдарламасын дайындап, дипфер механизмін енгізді. Елімізде орақ науқан аяқталды. Соңғы деректер бойынша шаруалар 15,5 миллион гектар дәнді және дәнді бұршақты дақылдар жиналған. Оның 11 миллион тоннадан астамы бидай. Орташа өнімділік гектарынан 9,7 центнер. Бұған дейін ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев биыл 16 миллион тонна астық жинаймыз деген жоспармен бөліскен еді. Оған қоса министр қамбаға құйылған бидай сапасы соңғы 5 жылдағы ең үздігі деген мәлімдеме жасады. Соның арқасында біздің бидайды экспорттайтын елдер қатары артады деген болатын.
Үкіметтік деңгейде шешілмеген соң кәсіпкерлер өз беттерінше жұмыс істеуге көшті. Әлгі астық экспортын айтам. Бизнесмендер тіпті Ауғанстандағы әріптестерімен қолма-қол болса да төлем жүргізуге келісіпті. Экспорттаушылар бұл ретте баж салығын енгізу бастамасынан бас тарту керек деп шулап жатыр. Неге? Олардың нақты позициясы қандай? Осыны білмекке біз Хупс жауапкерші шектеулі серіктестігінің бас директоры Жеңіс Мұқановқа Skype арқылы хабарласып мән-жайды білмекпіз. Жеңіс Мырза, ассалаумы ғалекім, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі бірден ескертейін, бізде уақыттығыз шектеулі, сондықтан маңызды деген жауаптарыңыз бізге ауадай қажет. Әуелі дыбысты тексеріп алайықшы, дыбыс бар ма? Дыбыс бар ғой. Болды, естіліп. Сонымен сіздер баж салығын енгізуден бас тарту қажет дейсіз, мұндай бастамадан неліктен? Баж салығынан бас тарту деп есептейміз. Әрине, оның себептерінің бірі ол Ауғанстан мен жаңа айтып өткен мынау Өзбекстан, Орта Азияның нарығын біз жоғалтып аламыз. Ол нарықты біз мемлекетіміз тәуелсіздік алғаннан бері ол сол нарыққа күресіп келе жатырмыз, әрі күнге шейін күресіп келе жатырмыз. Қазір міне мысалы баж салығын қазір осы таңда, қазіргі таңда мынау Қытай мемлекеті мысалы Қазақстаннан агро өнімдерді, жалпы өнімдерді қазір қабылдамайды. Яғни біз уже но основной үш біздің экспорт, біздің импортер, біздің астықтар импорт жасайтын мысалы Ауғанстан, Өзбекстан және Қытай болса, соның Қытайдың біз яғни уже биылғы сезонда уже Қытайға ешқандай экспортқа агроөнімдерді біз экспорттамаймыз. Сонымен қатар қалғаны осы Өзбекстан мен жаңағы Ауғанстанға алды ең крупный дегендері. Екіншіден егер мысалы қалай айтсам сізге, мысалы қазір егер біз қазір баж салығын салатын болсақ, онда мынау көрші елдер мынау Ресейде, яғни мынау Барнаулда, мынау Алтай өңірінде, Новосибирск өңірінде бидайдың бағасы бидай жақсы шыққан биыл. Бидайдың бағасы 75-85 теңге тұрады бидайдың бағасы. Біз қазір егер баж салығын салатын болсақ, онда жаңағы сол Ресей, сол айтып өткен Ресейдің өзі ғана біздің жаңағы сол экспорттайтын нарығымызды Өзбекстан мен Ауғанстанды өзі басып алады. Сондықтан менің ойымша ол баж салығынан бас тарту керек, сол экспорт агроөнімдерді экспорттауға. Және егер де мысалы біздің жаңа мукамолдар дейді ғой, солар айтып отыр ғой, бидайдың бағасы қымбаттап жатыр деп. Ол бидайдың бағасын қымбаттатпас үшін жаңағы айтып өткен Қырғызстан сияқты мынау входной НДС-ті, яғни қосымша салықты алып тастау керек Ресейден келген бидайға. Сонда біз біріншіден өз бидайымызды шығаратын нарықтан айрылмаймыз. Екіншіден бізде бидай нанның бағасы да қымбаттамайды. Міне осы айтайын деген басты. Иә, біз осы студиядан тыс хабарласып білгенде сіздің айтуыңыз бойынша, сіздің мәліметтеріңіз қарағанда бізде үш негізгі тұтынушы бар: Қытай, Өзбекстан және Ауғанстан. Қытай жаңа өзіңіз айта кеттіңіз, шекараның жабылуына байланысты біздің өнімдер ол жаққа өтпей жатыр. Оның арасында азық түлік өнімдер және де астық та бар. Енді сондай ақ енді Ауғанстанмен бұл жерде білесіз бе, үкімет деңгейінде мәселе шешілмей жатыр, иә. Яғни сіз жеке өзіңіз сол жақтағы тұтынушылармен әріптестік орнатып жатырсыздар. Ол жақта тұтынушылармен әріптестік орнатып жатырмыз. Иә, ол жақта анау бірнеше апта бұрын болған политикалық жағдайлар болды ғой. Сондықтан олар қазір басқа мемлекеттерден өздерінің сол аффилированный компанияларын ашып, сол жақпен біз сол жақтармен келісім шарт жасап, яғни мысалы Түркия болсын және басқа мемлекет болсын, сол жақтан жаңағы агроөнімдерге ақшасын бізге аударып, және біз сол темір жолмен сол неге тосты жау Ауғанстанға сол біз бидайды жібереміз. Яғни бұл жерде егерде біз баж салығын енгізетін болсақ, онда астық экспортына бір дағдарыс туындауы мүмкін ғой. Біз егер қазір жаңа айтып отқан баж салығын енгізетін болсақ, біздің бидай сыртқа шығуға конкурентоспособный болмай қалады. Өйткені және өзім айтқандай, мынау Алтайский край, мынау Барнаул облыстары мысалы, ол жақта егін биыл өте жақсы шықты. Ол жақта егіннің бағасы бүгінгі таңда 75-80 теңге тұрады, 75 мың 80 мың теңге тұрады тоннасына. Онда жаңағы айтып өткенде Ресей сол жаңағы айтып отқан нишаларды, нарықтарды өзіне алып, ол сол жақтан жұмыс істеп кетуі мүмкін. Яғни біз өзіміздің бидай бізге жеткілікті Қазақстанға, және біз оны сыртқа шығарған Өзбекстан мен Ауғанстанға да біздің бидай жеткілікті. Себебі мысалы қазір Қытайға біз уже шығара алмаймыз бидайды, дұрыс па?
Основной біздің потребитель сол Қытай болғандықтан, енді Қытай сол основной потребительдердің бірі болғаннан кейін. Ол жағы түсінікті енді. Жеңіс мырза, былай айтайықшы, арбаны сындырмайтындай, өгізді өлтірмейтіндей жағдайды ойласақ, қараңызшы, егер де өзімізде қалса астық, я сыртта тұтынушылар жоқ делік, өзімізде қалса, бағасы арзандап, керісінше әлеуметтің жағдайы жақсармай ма? Жоқ, егер біз өзімізде астықты қалдырсақ, онда қазір көріп отырсыздар ғой, міне біздің мынау жеке шаруалар. Біз байланысты нашар болып тұрған секілді. Иә, байланыс. Айта беріңіз. Егер біз өзімізде астықты қалдырсақ, ол астық бізге ол излишкі көп болады бізге. Бізге онда бағасы түседі де, біздің мынау шаруалар, сельхозпроизводительдер, ол қазір жағдайлары олардың өте нашар былай қарап отырсаңыз. Қазір биыл жылы дизель тапшылығы. Дизель бізде вообще биыл жоқ қазір заправкаларда. Дизель жоқ, бағасы қымбаттап кеткен. Қазір бәрі қымбаттап отыр, логистиканың бәрі қымбат, ол ертең біздің шаруаларға әсерін тигізеді. Біріншіден ол шаруаларға әсерін тигізеді, екіншіден жаңағы айтқандай біз нарықтан айырыламыз. Ең бастысы сол, нарықтан айырылсақ ертең біз онда біз экспортқа бидайымызды шығара алмаймыз. Келесі жылы біздің бидайдың бағасы уже келесі жылы уже арзан болады және тиімсіз болып қалады біздің шаруаларға. Первый очередь сонда ішкі нарыққа қанша көлемде жеткілікті астық енді 16 миллиард жиналса? Түсінікті. Алло. Иә, қысқа нұсқа. Иә, кешіріңіз, бізге ішкі нарыққа қаншама жеткілікті болғанда, бізге біздің бидай жеткілікті және айтып отырғандай, міне бізге Ресейден кірген бидайға НДС-ті, қосымша салықты алып тастасақ, бізге өзіміздің бидай өзімізге жеткілікті болады. Ресейдің бидайы арзан бидай, бізге жеткілікті болады. Бізге бастысы өзіміздің бидайды қымбат бағамен, әлемдік бағамен бізге экспортқа шығару керек. Бізге осы басты мақсат осы болады бізге. Өзіміздің бидай бізге әрқашан жеткілікті болады. Түсінікті, маңызды мәліметтеріңіз рахмет айтамын. Уақыт өте тығыз, бірақ бастысы маңызды деген сауалдарға жауап алдым. Еске салайын, бізбен Skype арқылы байланыста болған Hoops компаниясының бас директоры Жеңіс Мұқанов.